Биылғы су тасқыны Қостанай өңіріндегі облыстық маңызы бар 4 жолды жырып кеткен. Қазіргі таңда соның екеуінде қатынас қалпына келтірілді. Ал Әулиекөл-Диев бағытында айналма жол салынып жатыр. Сондай-ақ бүгін Ресеймен шекаралас жел қуар өткізу қосын аумағында су деңгейі күрт көтеріліп, жол бойындағы құбырларды бұзып кеткен. Соның салдарынан көрші елге барар бағытта жүріп тұруға шектеу қойылды. Облыстық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасы мамандары жел қуардағы жағдай 2-3 күнде қалпына келтіріледі деп отыр. Олардың айтуынша, мұндай келеңсіз оқиға бұған дейін де болған. Ол жерге уақытша трубалар орнатылады, жаңа судың өтуін қамтамасыз ететіндей. Басқарманың жоспары бойынша ол жерге шағын көпір салынатын болады.